қаражаттың басым бөлігі 1 миллиард теңге жолаушылар көлігі мен жолдар басқармасына бөлінеді. Бұл соманың жартысы облыстық маңызы бар жолдардың орташа жөнделуіне жұмсалады. Олар Ақтөбе, Болгарка, Шұбарқұдық, Ойыл, Қобда, Солелеск жолдары. Бұдан бөлік Ақтөбе ферроқорытпа зауыт ауданы мен Наметова көшесінің бойындағы жол өтпесі жаңартылып, Нұрақтөбе ауданда жаңа автожол құрылысы жоспарланған. 450 миллионов направляется управление предпринимательства, в том числе 250 миллионов тенге. 450 миллион тенге кәсіпкерлік басқармасына беріледі. Атап айтқанда 250 миллион тенге жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында шағын несие беруге жұмсалады. Ал 200 миллион тенге бизнесті дамытудың жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде субсидиялау үшін бағытталады. Бұдан бөлек 225 миллион тенге білім басқармасына қарастырылды. Оның 170 миллион тенгесі білім саласын цифрландыруға, компьютер сатып алуға және интернет жылдамдығын арттыруға беріледі. Также увеличение скорости интернета в школах. Отырыста халық қалаулысы Амангелді Есіркепов ауыл шаруашылығы колледжінің жөндеу жұмыстарына және кітаптар алуға қаржы бөлу керектігін айтты. Өткен облыстық сессияда ДЧС хаптамасы бойынша ауыл шаруашылық колледжінің жөндеуге 46 миллион теңге қарастырылған. Білім басқармасының берген мәлімет бойынша ДЧС тексеру кезінде анықталған кемшіліктерді жоюға бөлінген қаражат жеткілікті. Сондықтан бұл мәселе кезең-кезеңмен қарастырылатын болады. Сондай-ақ депутаттар Ақтөбе агломерациясын 2030 жылға дейін дамытудың ұзақ мерзімді жоспарында талқылады. Жұлдыз Алмасқызы, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.